Егер де күйеуі жұмыс істеп жүрсе, күйеуімен ажырасып, сондай біраз әдістерге айналып, бізге өте көп келіп жатыр. Себебі әлеуметтік көмек, әлеуметтік жағдайы нашар адамдарға көмектесілу керек, жету керек. Отбасы құндылығын атаулы әлеуметтік көмекке алмастырып жатқандардың жайы билік өкілдерінің де қытығына тиіп отыр. Алайда Абай аудандық сотының өкілдері ажырасуға қатысты істердің астарында жәрдемақы алуға деген мүдде жатқанымен келіспейді. Көп азаматтар сотқа беріп жатыр деп көздерді орын алып жатыр. Мен шын мәнінде онымен келіспеймін. Өйткені ол бізде сотта қарау барысында біз анықтап жатамыз, не себептен екенін. Шын мәнінде бір тараптардың арасында отбасында ерлі-зайыптылардың ортақ балдары жоқ, мысалы бір. Оның үстіне мысалы бір ғана бала болса да ажырасқан кезде оған ілінбейтіндер бар да, қарап отырғанымызда. Қалай десеңізде жәрдемақы алуға деген құлшыныс жолындағы қулық құрық байлатпай тұр. Жалғызбасты аналарға деген мемлекеттік қолдауға ие болу үшін енді аналар әкелерді баладан бас тартуына итермелей бастаған. Қазір қалалық кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында қарауда жатқан 90 азаматтық істің тең жартысы әке құқын айыруға қатысты екен. Азаматшалар жәрдемақымен баспана алу үшін осындай қадамға баратындарын сот процесі кезінде ашықтан ашық айтады дейді сот өкілдері. Жеңілдіктер беріліп жатыр. Олар нақты ашық айтып отыр. Маған дейді, оның күйеуім керек емес. Мен жалғыз басты ана болсам, мен оған бірінші өшіріп пәтер береді. Одан кейін жаңағы 21 мың деген ақша бар еді. Сол прям қазіргі таңда менің практикамда барлығы отказ болып жатыр. Өкініштісі сол, аналардың бұл талабымен әкелерде келіседі. Өз құқын қорғаудың орнына нотариус арқылы баладан бас тартып, тіпті сотқа келмей ақ істің тез аяқталуына мүдделі болады дейді сот өкілдері. Қалай дегенмен балалы отбасыларға тиесілі мемлекеттің қолдауын қомақтырақ алу үшін шымкенттіктер тіпті отбасында бәске тігіп жүр. Мақпар Ыспаева, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.